саламатсыңдар ма балалар, бүгін қазақ тілінен 34-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар, себебі бүгін барлық тапсырмаларды орындайтын боламыз. Және де бізде ТЖБ БЖБ жауаптарын таба аласыңдар, ол үшін подписаться деген батырманы басып, қоңырау да басып қойыңдар. Сол кезде сендерге бірінші болып көрініп тұратын болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Мәдени мұра дегеніміз не? Сөйлемнің дара және күрделі мүшелері. Сөйлемнің дара және күрделі мүшелерін ажыратуды, дереккөздерден ақпарат табуды үйренемін. Жетінші тапсырма. Бағанның екі жағындағы сөйлемдерді салыстыра оқып, қарамен жазылған сөйлем мүшелеріне сұрақ қой. Не байқадың? Арнұр мұражайға келді. Әли әкесімен отырарға келе жатыр. Кесенеде үлкен тай қазан бар. Кітапханада өте үлкен кітап бар. Тайқазанның салмағы 2 тонна. Тәуелсіздік ескерткішінің биіктігі 28 метр. Келді. Балалар, бұл жерде қарамен жазылған сөздерге сұрақ қою керек. Келді. Не істеді? Келе жатыр. Не істеп жатыр? Үлкен. Қандай? Өте үлкен. Қандай? 2 қанша? 28 қанша? Балалар, яғни бұл жерде ең бірінші бағанда бізде бір сөздер берілген қара сөздердің ішінде, ал екінші бағанда қара сөздердің ішінде екі сөзден берілген, иә? Яғни бұл жерде келе жатыр өте үлкен 28 сөздері және келді үлкен екі сөздерінің сұрақтарымен бірдей болады екен, иә? Екеуіне де бірдей сұрақ қойылады. Бірақ екінші бағанда екі сөзден жазылған. Сөйлем мүшесі бір сөзден де бірнеше сөзден де жасала береді. Жеке сөзден жасалған сөйлем мүшесін дара мүше деп атайды. Мысалы, марал кесенеге келді. Келді бізде бір сөзден жасап тұр, яғни ол дара мүше болады. Екі, не одан да көп сөзден жасалған сөйлем мүшесін күрделі мүше деп атайды. Мысалы, марал кесенеге келе жатыр. Бұл жерде келе жатыр деген, келе деген, келе жатыр дегенде екі сөз айтылып тұр, иә? Олар екеуі де бір сұраққа жауап береді. Не істеп жатыр? Келесі 8-ші тапсырма. Жаңылтпашты оқып, жатқа жаз. Толағайдың торы ала аты бар. Толағай торала атыңды тағалатып ал. Күрделі мүшені тап, оның қай сөзіне байланысқанын сызып көрсет. Балалар, бұл жердегі күрделі сөз бізде торала деген сөз екен, иә? Торала сөзі бізде аты, атыңды сөздерімен байланысып тұр екен. Торала сөзі бізде анықтауыш болып келеді. Күрделі мүшенің айтылуы мен жазылуын салыстыр. Торала сөзі бізде жазылғанда торы ала деп жазылады. Ал айтылған кезде торала деп айтылады екен, яғни ы әрпі түсіп қалады екен, иә? Келесі 9-ші тапсырма. Мәтіннен күрделі мүшелерді тауып, неліктен күрделі мүше болатынын дәлелде. Әкем Мұхаммед Құсайын Мырзаның өз дегенінен қайтпайтын мінезі бар. Бала күнінен ата баба тарихын құлағына құйып өсті. Олардың жүріп өткен жолдарына дейін жатқа білетін. Аталарының іс-әрекеті ол үшін үлкен мәртебе. Солардың халқына еткен қызметін мақтаныш тұтатын. Аталарындай болу оның бала күннен бергі мақсаты еді. Мына заман оған мүмкіндік беріп пе? Мәулен есіне бірдеңе түскендей үнсіз қалды. Мұхаммед Хайдардың екі көзі ұстасында. Ол үшін одан асқан данышпан жоқ тәрізді. Шығыстың ұлылары кітабынан. Балалар, бұл жердегі күрделі мүшелер Мұхаммед Құсайын, ата баба, құйып өсті, жүріп өткен, жатқа білетін, іс әрекеті сөздері күрделі сөздер екен. Бұл сөздер күрделі сөздер, себебі күрделі сөз екі не одан да көп сөздерден жасалады және бір ғана сұраққа жауап береді, иә балалар? Сол себепті бұл сөздер күрделі сөз деп алдық. Ойынды дәлелдеп үйрен. Бұл күрделі мүше, өйткені екі сөзден құралған, бәрі бір ғана сұраққа жауап беріп, сөйлемнің бір ғана мүшесінің қызметін атқарады. Дереккөздерден Мұхаммед Хайдар Дулати туралы ақпарат ізде.
Мырза Мұхаммед Хайдар Дулати Орталық Азияның 16 ғасырдағы атақты тарихшысы, әдебиет майталманы және мемлекет қайраткері болды. Ол әйгілі тарихи Рашиди еңбегінің авторы ретінде тарих беттерінен нақ орын алған. Әдебиетте көбінесе Мұхаммед Хайдар Дулати есімімен аталады. Оның ата бабалары 14-16 ғасырларда Моғолстанда билік құрған беделді Дулат әмірлері болған. Шағатай хандары тарапынан тарту етілген артықшылықпен Тархан атауына ие болған. Тархан дегеніміз текті басшы деген мағынаны білдіреді. Келесі 10-шы тапсырма сөйлемдерді көшіріп жаз. Бірінші, талабы жоқ бала білімнен қалады, құр қалады. Екінші, ол Құрманғазының Айжан қызын тарта жөнелді. Үшінші, мұғалім оған түсіндіре бастады. Төртінші, Сәуленің әкесі ұзын бойлы адам екен. Бесінші, біздің мектепте 800 оқушы бар. Сөйлем мүшелеріне талдау, олардың қайсысы дара, қайсысы күрделі мүше екенін айт. Күрделі мүшелер қай сөз табынан жасалған? Балалар, бұл жерде бірінші сөйлемде талабы жоқ білімнен құр қалады деген сөйлемде құр қалады сөзі күрделі мүше болады екен, иә? Ол баяндауыштан баяндаушы екен. Етістіктен жасалып тұр. Келесі, ол Құрманғазының Айжан қызын тарта жөнелді. Тарта жөнелді бізде күрделі мүше болады. Ол баяндауыш, тарта жөнелді де етістіктен жасалып тұр екен. Келесі, түсіндіре бастады. Бұл бізде күрделі мүше екен, иә? Баяндауыш. Баяндауыштан жасалып тұр. Келесі, ұзын бойлы қандай? Бұл бізде анықтауыш екен, иә? Анықтауыш. Келесі, 800. Ол да анықтауыштан жасалған екен. Бұлардың барлығы күрделі мүше болып саналады. Келесі, 11-ші тапсырма суреттерге қарап сөйлемдердің күрделі мүшелерін тауып жаз. Бірінші, ат бәйгеде озып келді. Байжан сурет салып отыр, иә? Келесі, бақта не көп суретте бейнеленген, иә? Келесі, екі бала шахмат үйірмесіне жазылды. Күрделі мүшелер сөйлемнің қай мүшесі екенін айт. Күрделі мүшелер қай сөз табынан жасалған? Бірінші, біз мынандай сөйлем құрадық. Ат бәйгеде озып келді. Озып келді сөзі бізде күрделі сөз болып саналады. Ол баяндауыш, естістіктен жасалып тұр. Келесі, Байжан сурет салуды үйреніп жатыр. Бұл жерде салуды үйреніп жатыр сөзі күрделі сөз болып тұр, яғни ол баяндауыш және де етістіктен жасалып тұр. Бақта алма мен алмұрт көп. Алма мен алмұрт сөзі бізде күрделі сөз болып саналады. Олар бастауыштан жасалып тұр және зат есімінен жасалған екен. Аян мен Біржан шахмат үйірмесіне жазылды. Аян мен Біржан сөздері күрделі сөз болады. Ол бастауыш екен, иә, зат есіміне жасалып тұр. Себебі кім деген сұраққа жауап береді. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Барлық сабақтарды біздің арнамыздан таба аласыңдар. Сау болыңдар, балалар.